Сәлем қыздар, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін бауырдан осылай керемет бір жасағаннан шығатын бауырдан блинчик жасайтын боламыз. Ең алдымен бауырымызды майсыровкіден өткізіп аламыз, осылай барлығын. Егер сіздерде блендер бар болатын болса, блендермен өткізсеңіздер тоже болады. Қыздар, менің YouTube каналыма жазылып, лайк басып, комментарий қалдырыңыздар. Осылай барлығын жақсылап өткізіп болғаннан кейін бауырымызды бір ыдысқа салып, 3 жұмыртқа, чайная ложкамен 1 қасық тұз, черный перец қосамыз, 1 бокал сүт және 1 бокал ұн қосатын боламыз. Ас қасықпен пістемай құятын боламыз, яғни 4 ас қасық пістемай құямыз. Осылай барлығын миксердің көмегімен жақсылап араластырамыз. Барлығы бір келкі болғанша барлығын жақсылап араластырып шығатын боламыз. Мінекей көріп тұрғандарыңыздай. Міне қыздар, дайын болды бауырдан рецептісі осылай болады. Міне қыздар, пісіруі ең алдымен тапаға май құйып осылай пісіресіздер. Мінекей қыздар, барлығы бір келкі доп-домалақ, ешқайсы жабыспаған, өте керемет шығады. Сосын арасына салғанға пиязымыз бен сәбізімізді жақсылап қуырып аламыз. Осылай керемет қылып қуырып аламыз, көріп тұрғандарыңыздай. Одан кейін майонез бен чеснокты жақсылап турап, арасына жаққанға соны да қосатын боламыз. Ең алдымен майонез чесноктарды жағып шығамыз. Одан кейін жаңағы подлив сәбізімізді арасына жағамыз. Барлығын бірдей қылып, мінекей қыздар, дайын болды. Бауырдан блинчикіміз ас болсын барлықтарыңызға. Және менің қыздар, менің YouTube каналыма жазылып, тіркеліп, лайк, комментарий қалдырыңыздар.